Нәтижеге жеткізетін қадам. Курстар мен сабақтар нәтиже бермейді. Курс өткізетіндер көбейіп кетті дегенді сіз де жиі естіп, не өзіңіз айтып жүрген боларсыз. Шын мәнінде ол курстардан ешқандай нәтиже шықпайды. Егер берілген білімді алып, бірақ әрі қарай әрекет етпесеңіз, бір ғажайыпты күтпей-ақ қойыңыз. Кез келген білімнен нәтиже шығару адамның өзіне байланысты. Бір потокта оқыған екі адам екі түрлі нәтиже көрсетуі мүмкін. Екеуіне берілген ақпарат пен білім бір, ал оны екеуі екі түрлі қабылдайды, екі түрлі әрекет етеді. Нәтиже осы әрекеттің сапасына байланысты. Бірінші оқып алайын, танысып алайын, содан кейін істеймін. Бұл қате түсінік. Төмендегі суретте үш бірдей баспалдақ көрсетілген. Білу, түсіну, әдетке айналдыру. Әр баспалдаққа көтерілу үшін қозғалу керек. Бұл қозғалыстың аты әрекет. Мысалы, бір ақпарат туралы естідіңіз, яғни білдіңіз, таныстыңыз. Бірақ сіз әлі бұл ақпаратты түсінген жоқсыз. Оны түсініп миға бекіту үшін әрекет жасау керек. Маркетинг бойынша білімді жетілдіремін деген оймен 2 айлық курс сатып алдыңыз делік. Сабақтарға қатысып жатырсыз, көріп жатырсыз, бірақ миыңызда осы курсты бітіріп алайын, сосын кірісемін деген ой болуы мүмкін. Бұл сіздің ештеңеге жеткізбейтін қате ой. Дереу жасап көру керек. Оны істеп көрмейінше бұл ақпаратты түсінбейсіз, өйткені істеп көрген кезде ғана дұрыс сұрақ пайда болады. Дұрыс сұрақ дұрыс шешімдерді табуға алып келеді. Одан соң сізде тәжірибе жиналады. Осы сатыда ғана сіз алған ақпаратыңызды толық түсінесіз. Сіз жақсылап түсініп алдыңыз. Енді бұл ақпарат сіздің өміріңізге еніп, әдетке айналуы үшін тағы да әрекет жасау керек. Әдетке айналған соң өміріңізге енеді. Қарапайым формула осы. Ақпарат, әрекет тең болады түсіну. Түсіну, әрекет тең болады әдетке. Бізде мектептегі логика қалып қойған. Мектепте қалай еді? Мен түсінбедім, сол үшін үй тапсырмасын жасамадым. Осы қате логикадан арылу керек. Түсінбей тұрсыз ба? Онда түсіну үшін жасап көріңіз. Кітапта айтылған ақпараттарды оқып қоя салу жеткіліксіз. Кітапты жоғарыда инструкцияны қолдана отырып, оқитын болсаңыз ғана нақты нәтижеге қол жеткізесіз. Оқыңыз, танысыңыз, әр бөлім сайын дереу әрекетке көшіп отырыңыз. Біз алдымен әдеттерімізді қалыптастырамыз. Кейін әдеттеріміз бізді қалыптастырады. Джон Драйден. Әдет фазалары. Әдет қалыптастырудың 5 түрлі фазасы бар. Белгілі бір әдеттерді қалыптастыру барысында сізге қай фазада екеніңізді білу жақсы көмектеседі. Әр қадамыңыз саналы түрде жасалады. Алғашқы фаза ойлану. Бұл әдет сізге керек пе? Бұл қабілет маған не үшін керек? Барлығымызда ертеңнен бастап ерте тұрайын, таңертең жүгіруді бастайын, көп кітап оқуды қолға алайын, дүйсенбіден бастап ағылшын тілін үйренейін деген мықты жоспарлар болады. Бәрінің ойында неше түрлі гениальный жоспарлар жүреді. Себебі бұл әдеттерді бәрі жасап жатыр, бәрі күшті. Дегенмен өзіңізге нақты сұрақ қойыңыз. Бұл расында сізге керек пе? Не үшін керек? Осы сұрақтарға қашан нақты жауап бересіз, сол кезде ғана әдеттер қалыптасады. Миыңыз шынымен керек екенін түсінген кезде қиналмай-ақ істеп, әдетке айналдырып, меңгеріп аласыз. Ағылшын тілін үйрену деген мақсат бәріңізде болған шығар. Менде 2016 жылға дейін ағылшын тілін оқыдым. Ол кезде Таразда тұрамын. Курсқа жазыламын, қалып қоямын, кітап салтып аламын, оқимын, бірақ бір күні бәрібір тастап кетемін. Спикинг клубтарға жазылдым. Бір айға жетпей жатып бармай қоямын. Осылай бір бастап, бір тастап жүрген кезімде 2 айдан кейін Европаға кетесіз деген хабар келді. Міне осы хабардан кейін ағылшынша түсініп меңгере бастадым. Оңай жаттап үйреніп алдым. Себебі нақты жоспар болды. Не үшін деген сұрақтың жауабы бар еді. Ағылшын керек қой,
білген жақсы ғой деген мотивация жұмыс істемейді. Ми ағылшын тілін неге үйрену керектігін жақсылап түсінген кезде оп-оңай меңгеріп алады. Алғашқы фазаның мәнін дұрыс түсініп алыңыз. Бәрі жүгіріп жүр ғой, мен де жүгірейін деген ой дұрыс емес. Иә, өзіңізді қинап бір рет жүгіресіз, екінші күн шығуыңыз мүмкін. Одан кейін сол күйі қалып қою ықтималдылығы өте жоғары. Дұрыс сұрақ қойып, миыңызға дұрыс жауап беріңіз. Не үшін жүгіру керек? 100 күн жүгірсем не болады? 100 күннен кейін нәтиже сізді шабыттандырса, бастап кетіңіз. Дегенмен, әдет қалыптастырудың ең маңызды фазаларының бірі есте ұстап, сол бойынша әрекет қылыңыз. Ол жоспарлау фазасы. Екінші фаза қадамдарды жоспарлау. Бұл фазада өзіңізге дұрыс сұрақ қойып, дұрыс жауап табуыңыз өте маңызды. Яғни, өзіңіздің жүгіргіңіз келетініңізді түсіндіңіз. Сізге не үшін қажет екенін де жақсы білесіз. Жүгіруге деген құштарлығыңыз сұмдық болып тұр. Осы қалауыңызбен бас салып жүгіріп кетпеңіз. Біз қалап, көзіміз жанған кезде соның күшімен бастап кетуіміз мүмкін. Алды-артыңызға қарамай, бірінші күні тұрып жүгіріп келдіңіз. Өзіңізді іштей бір керемет спортсмен сезініп келгеніңізбен ертесіне не болады? Денеңіз ауырсынып қалуы мүмкін. Аяқтарыңыз ауырып қалады. Жүрегіңіз де бір алқынып қалған. Тыныс алу мүшелеріңізге суық тиген. Осының өзінен алғашқы күндерден-ақ барлық қалауыңыз қашып кетеді. Ынтаңызды жоғалтып алмау үшін не істеу керек? Алдымен зерттеу керек. Дайындалыңыз. Жүгіру деген не? Қалай дұрыс жүгіру керек? Қазір жасыңыз 25-те болса, сіз 25 жыл жүгірмей келіп, бірден желаяқ болып кеткіңіз келіп тұр. Олай болмайды. Алдымен аз да болса теориялық біліп алыңыз. Интернеттен, ютубтан, қазақ тілінде табыла қою қиын болса, орысша, ағылшынша жазып іздеңіз. Қадамдарын түсініп алу керек. Не жасауға болады, не болмайды. Жүгірудің пайдасы қандай екен? Іздеп көріп едіңіз? Бірінші күні ұзақ жүгіруге болмайды екен. Алғашқы кезде қатты қарқынмен бастасаңыз, тез шаршап қалады екенсіз. Демек, бұл қателіктерді қайталамайсыз. Осындай базалық ақпараттарды білсеңіз, әдет қалыптастыруды әлдеқайда жеңілдетесіз. Бір әрекет жасап қойыңыз. Мысалы, таңертең жүгіргіңіз келсе, түнде киімдеріңізді дайындап қойыңыз. Таңертең оянғанда ұйқыңызды, жылы төсегіңізді қимай қалуыңыз мүмкін. Ой, қойшы, ертең жүгіре саламын деген сылтауыңызды жеңуге түнде жасап қойған бір әрекет көмектесуі мүмкін. Аяқ киіміңізді, спорттық киіміңізді дайындап қою таңертеңгі жүгірмей қалу ықтималдылығын азайтады. Қадамдарыңызды қалай бастайтыныңызды, қайда жүгіретініңізді де жоспарлап қойыңыз. Келесі маңызды фазалардың бірі тұрақтылық. Сіз жүгіруді бастадыңыз делік, бірақ нәтиже бірден келе салмайды. Басында сізге жүгіру процесі қызық болмауы да мүмкін. Бірақ сіз шыдап, 6 апта бойы таңертең жүгірсеңіз, автоматты түрде тұрақтылық келеді. Мотивацияда осы тұрақтылық деген сатыдан кейін келетін дүние. Ғалымдар бір тәжірибе жасап көреді. 280 адамға жаңа әдет қалыптастыру деген тапсырма береді. Ең жылдам әдет қалыптастырған адамның нәтижесі 18 күн болады. 60% адамда әдет 21 күннен кейін қалыптасқан. Қалған 30% адамның жаңа әдеті 41 күнде қалыптасады. Ең кеш әдет қалыптастырған соңғы бірнеше адамның көрсеткіші 90 күн болады. Әр адамның физиологиясы әртүрлі. Сондықтан да өзіңіздің жағдайыңызға қарап көріңіз. Дегенмен орташа есепте әдет қалыптастыру уақыты 21 немесе 42 күн. Осы күндерден өтіп кетсеңіз, әдетке айналып кетеді. Тұрақтылықты ұмытпау керек. Басында сіздің айналысып жатқан ісіңіз еш ләззат сыйламауы мүмкін. Мысалы, менің жүгірумен айналысып бастағаныма 7 жыл болды. Маған ең қызық сезім, рахат сыйлайтын уақыт жүгіруден кейін үйге қайтып бара жатқан кезде пайда болады. Біз ненің пайдалы екенін жақсы білеміз.
бірақ өзімізді көндіруіміз қиындау. Ең маңыздысы осы тұрақтылыққа үйрену. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Алланың жақсы көретін амалы аз да болса тұрақты орындалатын амал деген хадисі бар. Осы логикамен жұмыс істеу керек. Мысалы, кітап оқуды әдетке айналдыру деген мақсат қойдыңыз дейік. Ертеңнен бастап күнде 100 бет оқимын деген пікір қате. Күніне ең болмағанда 1 беттен болсын оқып тұрыңыз. Бірақ тұрақты түрде күн сайын оқыңыз. Не болмаса күніне 3 беттен оқып тұруды әдетке айналдырыңыз. Сонда айына шамамен 80-90 бет болады. Есептесек жылына 1000 беттей шығады. Егер орташа есеппен бір кітап 150 бет деп алсаңыз, бір жылда 6-7 кітапты аяқтайсыз. Ойланып көріңізші. Өткен жылы 6-7 кітап оқыдыңыз ба? Жоқ па? Ой, 3-ақ бет қой деп менсінбей қарамаңыз. Тамшы тоқтамай тама берсе, тасты да тесіп жібереді. Ерік-жігеріңіз бой бермей қалыптастырып келе жатқан әдетіңізді тастап кеткіңіз келіп жатса, өзіңізді көндіріңіз. 42 күн жасаймын, сосын көреміз. Қоя салуға ешқашан кеш емес деп өзіңізбен келісімге келіңіз. Ол осы уақытта әдетке айнала бастайды. Кейін ләззат сыйлай бастайды. Есесіне рахатын өзіңіз көресіз. 5-ші әрі соңғы фаза қызығын жоғалту. Мысалы, бір істі тұрақты 3 ай, 5-6 ай жасап жүрген болуыңыз мүмкін. Бір кезде осы әдеттің қызығы таусылғандай көрінеді. Ішіңіз пыса бастайды. Бәрі жақсы, таңертең ерте тұрасыз, қиналмайсыз, жалқаланбайсыз. Бірақ жүгіргіңіз келмейді. Болмаса, күнде жазып жүрген жазуыңызды жазғыңыз келмейді. Себеп жоқ, бәрі жақсы, жай ғана жазғыңыз келмейді. Бұл фаза әдет қалыптастырған адамдардың бәрінде әйтеуір бір күні кездеседі. Осындай жағдайда мен не істеймін? Біріншіден тәсіл әрекеттер мен әдеттердің орнын ауыстыру керек. Мысалы, сіз таңертең оянған соң алдымен жазып, кейін кітап оқып, содан кейін ғана жүгіруге шығатын едіңіз. Енді осы реттілікті ауыстырып көріңіз. Оянған соң жүгіруге шығыңыз. Содан кейін ғана кітап оқуға, жазуыңызды жазуға тырысыңыз. Тағы бір жолы, 1 немесе 2 күн істемей қою. Таңертең ояндым, бірақ әдейі ештеңе істемей қоямын. 3-ші күні жазуға шағынып отырамын. Жазудың жаңа қыры, жаңа лебі пайда болған секілді болады. Бұл фазалардың атын біліп жаттап алуыңыз маңызды емес. Ең бастысы, осындай кезеңдері бар екенін біліп жүрсеңіз болды. Өзіңізді қай этапта келе жатқаныңызға баға беріп, саналы түрде қарай алғаныңызды өзі үлкен жетістік. Әдет фазалары: ойлану, жоспарлау, әрекет, тұрақтылық, қызығын жоғалту.